Саид Мухаммед Мусави, дін лидерлері съезінің діни топтарды ауыздықтауға тікелей ықпалы бар. Әлемдік және дәстүрлі дін лидерлері съезінің маңыздылығы жөнінде айтар болсақ, ол жалпы адамзат құндылығының өзара ынтымақтастығына ықпал етіп, сондай ақ дінге ерекше көңіл бөлуді қолға алған шара ретінде қарастыруға болады. Бүгінгі таңда мыңдаған адамдар өзінің негізгі діни құндылықтарын жоғалтып, фанатизм мен ағымдарға бөлінудің салдарынан қоғамға, ұлтқа, жалпы адамзатқа елеулі мәселелер алып келіп отырғаны мәлім. Сондай ақ қазіргі өркениеттің дамуында мәдениет, ғылым мен технологияның дамыған кезеңінде де рухани жұтаңдықта бой алдырудың салдарынан бейбітшілік пен тепе-теңдік жойылуда. Осы тұрғыдан келгенде, съезде жоғарыда аталған мәселелердің ағымдар арасындағы талас-тартыстар, діни топтар салатын алауыздық әрекеттері өз шешімдерін табады деген ойдамын.